Бәріне сәлем, жаңа апта Демек кино әлемі бізге жаңа фильмдер дайындап қойды. Және әдеттегідей, олармен сіздер таныстыратын мен Назерке, бұл Тикетон каналы, біз бастаймыз. Осы аптада «Моя большая казахская семья» атты біздің отандық фильм прокатқа шықты. Және бұл фильмнің трейлерін мен кинотеатрда көрген болатынмын, меніңше бізді өте қызықты комедия күтіп тұр. Сюжет бойынша бір үйдің төрт қызы бар, және олардың үлкен үшеуі армян, кәріс және орыс ұлтының жігіттеріне тұрмысқа шыққан. Ендігі бар үміт ең кішкентай қызға қалып тұр. Я выхожу замуж. Все равно замуж за него не выйдешь. Если выйдешь, то ты не моя дочь. Ну и пусть. Он машину бросил. С ним явно что-то случилось. Пап! Я иду с вами. Я тоже. Я тоже. Идите. Келесі жаңа фильм жаңа жыл қарсаңында балалармен киноға барғысы келетін ата-аналар үшін керемет шешім болайын деп тұр. Өткені осы аптада «Зверопой» мультфильмінің екінші бөлімі шықты. Және бұл бөлімінде жануарлар барлығы бірігіп, шоу-бизнестің астанасына жол тартып, сол жақта бір жаңа деңгейде шоу көрсетпек. Можешь дать мне пару уроков танца? Это бы спасло мою жизнь. А откуда мне знать, что ты не псих? Ты точно не чудик? Ну точно. Келесі соңғы фильм ресейлік, бірақ Диснеймен бірігіп түсірілген фильм «Последний богатырь. Посланник тьмы» деп аталады. Және мұндағы басты кейіпкер Иван батыл шешім қабылдауға, яғни үйленуге, жаңа өмір бастауға шешім қабылдайды, бірақ дәл осы сәтте оның қалыңдығы Василисаны біреулер алып қашып кетеді. Енді Иван оны құтқаруға аттанбақ. Собрались на избушке по Москве, что ли, шастать? А чё? А ничего. Просто сядь и не шуми. Главное, чтобы ее по программе реновации не снесли. Осымен бүгінгі тізімді аяқтаймыз. Келе жатқан жаңа жыл барлықтарыңызға құтты болсын. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп-көп рахмет. Каналға жазыламыз, лайк басамыз. Келесі кездескенше.